Биылғы жастар жылына орай Өскеменде балалар мен жасөспірімдер клубтары жаңаланып, қосымша IT сыныптары мен спорт залдары көптеп ашылады. Қаладағы клубтарда жеткіншектер дойбы, шахмат, тоғызқұмалақ сияқты үйірмелерге тегін қатысады. Қалалық білім бөлімі жанынан құрылған балалар мен жасөспірімдердің клубының жұмыс өз нәтижесін берді. Бастапқыда шағын ғана үйірме ретінде ашылған. Бүгінде қаланың әрбір шағын ауданында жұмыс істейді. Кішкентай бөбектерден бастап жоғарғы сынып оқушылары мен жасөспірімдер осы клубта дойбы, шахмат, тоғызқұмалақ және стол теннисін тегін ойнайды. Бұл әсіресе ата-аналар үшін тиімді болып тұр. Қазір балалар көбіне үйге сабақтан келеді де, компьютерде ойында сосын соткадан шықпайды. Сондықтан осындай клубтар көбінен тағы да көбірек ашылса деген ойымыз бар. Қала әкімдігі жастар жылы аясында 5 клубты бастан аяқ жаңғыртпақ, ол үшін 52 миллион теңге бөлді. Тек спорттық бағытта ғана емес, интеллектуалдық үйірмелер де ашылады. Соңғы 5 жылда біздің клубтар бірде-бірде жөнделген жоқ. Сондықтан осы бөлінген қаржы жаңғырту жұмыстарына жұмсалады. Оған қоса жаңадан IT сыныптар мен спорт залдар ашамыз. Қазір қала бойынша ашылған 30 клубта 5000-ға жуық бала бос уақытын өткізеді. Ең негізгісі барлығы үйірме тегін. Вот эти наши достижения за 4 года, среди них и есть награды высших достоинств, это чемпионатов мира. Бұл жас құтқарушылар орталығы жеткіншектерінің жетістігі. Олар өрттен құтқару спорты бойынша ел біріншілігімен халықаралық жарыстарда жүлдемен оралып жүр. Осы орталықта тәлім алған түлектердің көбі жоғарғы оқу орнында құтқарушы мамандығын таңдайды. Команда, с которой мы прошли. Біздің орталықта дайындалған балалар Барнаулда, Санкт-Петербургта және Әзірбайжанда өткен жарысқа қатысып, алдыңғы орындарға ие болды. 2018 жылы мектеп бітірген бірнеше түлек жоғары оқу орындарында құтқарушы мамандығын оқып жатыр. 5 жыл бұрын құрылған орталықта қазір қаладағы 22 мектептен 600-ге жуық жасөспірім келеді. Оларға қалалық және облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тегін дәріс береді. Негізгі мақсат жасөспірімдердің уақытын тиімді өткізу. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.